Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына 10 жылға жуық төрағалық еткен белгілі теолог ғалым, дінтанушы, шығыстанушы Әбсәттар Қажы Дербісәлі 74 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Екі күн бұрын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының баспасөз хатшысы Ағабек Қонарбайұлы дінтанушы ауыр жағдайда жансақтау бөліміне түскенін хабарлаған еді. Әбсәттар Қажы Дербісәлі 1947 жылы 15 қыркүйекте Түркістан облысы Түлкібас ауданында туған. Белгілі шығыстанушы Қазақстандағы арабтану ғылымының негізін қалаушылардың бірі. Әбсәттар Қажы Дербісәлі Қазақстанда араб тілі мен әдебиеті ғылымын қалыптастырғаны және ислам тарихы мен мәдениеті, дініне байланысты көптеген сүбелі еңбектері үшін 2002 жылы Египет Араб Республикасының бірінші дәрежелі ғылым және өнер орденімен, Қазақстан ғылымы мен білімі, әдебиеті мен мәдениетіне қосқан қомақты үлесі үшін 2004 жылы Парасат орденімен және 2001 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл, 2005 жылы Қазақстан Республикасының конституция 10 жыл, 2008 жылы Астанаға 10 жыл мерекелік медальдарымен және 2007 жылы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің Қазақстан Республикасының ғылымын дамытуға қосқан үлесі үшін белгісімен марапатталған. Мына біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 10 жылдан астам бас төрағасы, бас мүфтисі болған, төрағасы болған Хазірет академик, үлкен ғалым мына Әбсәттар Қажы Дербісәлі дүниеден өткен суық хабар келді. Сондықтан да ең бірінші мен сол хабардан бастағым келеді. Өйткені ол елімізге, отанымызға өте үлкен еңбек сіңірді. Осы біздің мүфтиятымыздың, біздің мешіттеріміздің, имамдарымыздың, беделі мешіттеріміздің бір тәртіпке келгеніне үлкен үлес қосқан бір үлкен ағамыз еді. Иманды болсын, жатқан жері жәннаттан болсын.